Бүгін Италияның Милан қаласында өтіп жатқан семсерлесуден әлем чемпионатында Қазақстан қоржына алғашқы медаль түсті. Ұлттық құрама көшбасшысы Руслан Курбанов ширек финалда италиялық Валеро Куомоны 15-12 есебімен ұтып, қазақстандықтардан тұңғыш болып финалдық кезеңге жолдама алды. Алайда, жартылай финалда мажарстандық Маты Кохпен болған тартысты айқаста қарсыласқа 10-15 есебімен жол жіберіп, қола жүлдегер атанды. Екінші жартылай финалда Олимпиада және әлем чемпионы франциялық Роман Каннон италиялық Давиде Ди Верольден жеңіліп қалды. Айта кетейік, отандасымыз 1-16 айналымда франциялық Яник Борельді, даниялық Конрад Себек Констатты ұтқан. Оған дейін австралиялық Джозеф Марингерден басым түсіп, үздік 32 спортшының қатарына қосылды.